Назарбаев бұрыннан дайындалық жасады. Масимовқа қайрат сатып алды, Абиш Назарбаевқа тапсырма берді. Олар не көрді? Қыздырды. Көтеріліс болды ғой 2005 жылы. Сосын бұрын Грузияда 2003. Иә, түрлі түсті. 2004 Украина. 2010 тағы Киргизия. 2014 Киргизия, Украина. Олар білді, 2-3 күн бейбіт халық аланда тұрса, бітті. Билік кетеді. Сондықтан, бірінші күні халық шықса, 10 мін, 15, 20 мін шықса, ланкестерлер дайындайық, бұзықтарды дайындайық. Анау полицияны, әскерлерді атсақ, өлтірсек, супер болады. И мародерстван жасайық. И сосын анау әкімшілік, не үшін әкімшілікті алды штурмен айтмыш? Не үшін президентский администрацияға кірсін, бірақ неге поджог жасайды? Неге от жасайды? Керек емес. Қарапайым адамдар жасады деп ойлайсыз ба соны? Жоқ. Тек қана провокаторлар. Арандатушылар. Әдейі лаңкестерлерді дайындады, жіберді. Сол 99% қазақтар Қазақстанда отыр телевизордың алдында. Батыста, өндістік, солтүстік, шығыс теледидардан көрсетіп отыр. Алматыда от, Алматыда ланкестерге, Алматыда мародерство. Ойбай, бұл не? Билік қайда? Аскер қайда? Полиция қайда? Президент қайда? Сол. Сондай картинка керек. Бұзық, анау-нау, билік жоқ, бұл не? И Тоқаев шығып айтып отыр. Все, бітті. Тоқтатамыз. Армия кіреді, тапсырманы берді и ОДКБ әскерлер келді. Не үшін? Артында Назарбаев пен және оның отбасы тұр дейсіз, иә? Ал Тоқаевтың мұнда сонда кінәсі жоқ па? Кінәсі бар. Сол айтпаса, бес предупреждение атындар деп. Бұйрық бермесе. Иә, бұйрық. Сондай бұйрық, сондай приказ, сондай тапсырма заңсыз. Заңсыз. Қалай кісілер жай далада тұр, оларды атады. Жай қарапайым адамдар көлікпен алаңның қасында жүрсе, оларды атып тастайды. Біз анау фонд аштық қой, қаңтар 60 қылмыстық іс жігіттерге көмектесіп жатырмыз. Айдос Меділхан деген жігіт, Айкөкен қызы 4 жаста. Ол не істеді? Ол не істеді? Сол, сондықтан біріншіден Назарбаев дайындады сол кісілерді. Сол экстремистерді Масимовға тапсырма берді и сол план Б. Халық алаңға шықты, все, бітті, бұзықтар шықсын, ланкестерлер шықсын. Сонда Назарбаев өзі қойған президент Тоқаевты алып тастағысы келді ме? Жоқ. Ол не үшін жасалған дүние? Ол жасады, чтобы халық қашып кетсін, үйде отырсын и сонда Тоқаев орында қалады. Кісілер айтады, ой, Назарбаев или Масимов айтты Тоқаевқа, давай жұмыстан кет, мен самолет тұр, мен оған сенбеймін. Жарайды, Тоқаев кетеді, олар кімді қояды? Назарбаев қайтып келеді ме? Жоқ. Алаңда қандай уран болды? Шал кет, шал кет. Yeah. Шол Назарбаев кетті. Назарбаевқа сол видео көрсетті. Ол кетті. Енді кімді қояды? Бір легитимді адам бар ма? Жоқ. 3 жыл бұрын Назарбаев биліктен кеткенде неге Дарияны қоймайды? Неге Қайратты қоймайды? Тимурды қоймайды? Масимовты қоймайды? Басқа адамды? Неге? Оларда легитимность жоқ. Оларды қойса, халық алаңға сол кезде шығады. Мен де шығамын. Міне, Назарбаев 30 жыл отырды, енді Дариға 30 жыл отырады. Кешіріңіз. Бірақ мен білемін, ойлаймын. Путин да оған қарсы болды. Назарбаев сол ойлады ғой. Кімді қояйын? И Путинмен ақылдасты. Путин айтай, Нұреке, дұрыс емес. Мен үлкен адаммын, 70-те дейді. Сен жас қызбен отырам ба? Кеше сізбен отырдым, енді бүгін жас қызбен отырамын. Дұрыс емес. Мен оны қолдамаймын. Оларды да біздің анау олигархтарды қолдамайды. Рахат қасында жүрді ғой. Енді анау Тимур Құлыбаев. Мен білемін, оларда ортасы жақсы емес. Кіммен жақсы емес? Дариға мен, басқа туыстармен.
Сол кімді? Тек қана Тоқаев. Тоқаев 30 жыл Назарбаев қасында жүр. Барын басқарды, оңда істеді. Тоқаев барымен жақсы, ешкімбен ұрыспайды. Путинмен жақсы, Назарбаевпен жақсы. Қарасақ, халық та жарайды болсын. Бірақ біріншіден Назарбаев қорықты. Ертен аланда кісілер кетпесе, 2-3-4-5 күн тұрса, 2 күн тұрса, 30 мін болады. 4 күн 40 мін, 5 күн 50 мін, сосын 100 мін тұрады. Уже ешқандай әскер, полиция, ештеместен. Алматы оларға, бүкіл Қазақстанға показатель. Батыс и Алматы. Ертен халық күрсе Алматыда тұр кісілер. Оларды шықым айдамайды, соймайды. Революцияның бесігі сияқты ғой Алматы. И я, бітті. Бүкіл Қазақстан шығады, билеп ертен. Назарбаев та кетеді, Тоқаев та кетеді. Сондықтан Назарбаев білді, сол бірінші күн атпасақ, бұзық жасамасақ, ертен билік кетеді. Демек, бұның бәрі Тоқаевты биліктен кетіру үшін жасалды деген сөз, бұл бос сөз болып тұр ғой. Бос. Мен сенбеймін. Не үшін? Тоқаев шеше. Қасым Жомарт, бергеш, отыршы, бауырым, давай. Жұмыстан шығасын, мұны заявление жаз. Жазады. Жазады. Неге әлі Назарбаевты соттамайды, сотқа тартпайды? Неге әлі біздің Астана Нұрсұлтан? Неге әлі көшемізді? Көшеміз Нұрсұлтан. Әлі обязательство бар. Сол. Сондықтан ептеп кетіп атыр. Қадам ішкентай мен. Бірақ тиіспейді Назарбаевқа, менің ойымша. Тиіспейді. Туыстарды ертен кім біледі басқа. Бірақ көріп отырмыз ғой, Тимур жүр Тоқаевтың қасында. Бұл не? Міне. Жаңа Қазақстан. Жаңа. Олармен болмайды. Олар ескі Қазақстан. Біз ескі Қазақстанды дұрыстап тексермесек, дұрыстап білмесек, дұрыстап кім қылмыстық жасады, кім ақшаны ұрлады, соларды сотқа тартпасақ ештеңе болмайды. 5-3 жылдай кейін тағы алаңда кісілер шығады, тағы оларды атып тастайды. Тағы қайталанып дейсің. Иә, сол үшін мен шықтым. Біз парламентке ертең келсек, бірінші заң қазақ қазаққа ешқашан да атпасын, оқ атпасын, қару көтермесін, әскер ешқашан да қалаға кірмесін. Әскер. Сондай заң қабылдайсың. Иә, сондай заң. Сонда заң қабылдамасақ ештеме болмайды. Сосын қандай конституцияға өзгерістер керек? Супер президент бізге керек жоқ. Жай президент керек емес. Тек қана парламент, тек қана парламентта жеңген партия бірінші орын алған, олар үкіметті жасақтайды. Жасақтайды. Сол премьер-министр сол уақытша 3-4 бір жыл, кім біледі, бір жылдан кейін тағы сайлау болады. Бірақ ешкім, ешқандай адам 19 миллиондан ақылды емес.